Кезінде бір адам баласына өте керемет тәрбие берген ғой. Алла ол тәрбиені қияметке дейін адамдарға үлгі болсын деп Құранда жазған. Тіпті сол адамның атымен Құранда бір сүрені атаған. Ол сүре Лұқман, ол кісі пайғамбар емес, жай ғана адам. Ол баласына 10 өсиет қалдырыпты, қазір жеке-жеке айтып шығатын боламыз. Біріншіден, ей балақайым, Аллаға серік қоспа дейді. Даналықтың басы Алланы тану. Алланы таныған кезде біз Аллаға арналу керек нәрселерді тек Аллаға арнаймыз. Ал өмірде проблема неден пайда болады? Мысалы, адам адамға не үшін ренжиді? Себебі адамнан бір нәрсе күтіп қалады, ақыр соңында ол күткеніндей болмай адамға ренжиді. Сол сияқты өмірдегі қапалану, ашулану, ренжу, ызалану, кек ұстау бәрі не үшін пайда болады? Ол Аллаға арналу керек нәрсені адамға арнап қойғанда, адамға тәуекел етпе, адамнан күтпе, адамнан үміттенбе, адамға тәуекел етпе. Оның барлығын Аллаға арна. Сол кезде барлығы жақсы болады. Бұны Лұқман біліп тұр ғой. Сол үшін баласына бірінші кезекте Аллаға серік қоспа. Дүниедегі ең үлкен зұлымдық Аллаға серік қосу. Аллаға арналу керек махаббат және де басқа да сезімдерді басқа ешкімге арнама деп тұр. Құранда келтірілген Лұқман хәкімнің баласына айтқан екінші өсиеті. Әке-шешеңе жақсы мәміледе бол дейді. Анаң сені әлсіздіктен әлсіздікке ұрынып көтерді дейді. Ана бала көтерген кезде иммунитет әлсірейді, витамині төмендейді, тәбет әлсірейді, токсикоз болады, аяғы ауырлап жүру қиындайды, іші үлкейіп ыңғайсыздық тудырады, түнімен ұйықтай алмайды. Осылай сені әлсіздіктен әлсіздікке ұшырап көтерген анаң сені қиналып туады, содан кейін түнге қарай оянып, мұздай бесік таянып, 2 жыл ой емізеді. Осындай әке-шешеңе жақсы мәміледе бол дейді. Иіліп жастық бол, төселіп көрпе бол дейді. Қазақ бекер айтпаған ғой, әке-шешең жынды болса байлап бақ. Құранда айтылып тұрғанда осы Аллаға серік қос деген ұлы күнән жаса десе, ол нәрсені жасама, ол нәрседе бағынба, бағынба деген қаршық ұрыс керіс деген сөз емес, просто бағынба, бірақ өте көркем мәміледе бол. Осы жерде Алла айтады да, маған берілген мойынсынғандардың қатарында бол. Себебі қайтар жерлерің мен жақ, және не істегендерің туралы сол кезде сендерге айтып беремін дейді ғой. Әке-шешеңе зұлымдық жасадың ба, қаршықтың ба, Алланың алдына барғанда 100% жауап бересің. Үшіншісі, балам, тарының салмағындай болып кетсең де, жартастың арасына тығылсаң да, аспанда, жерде, қайда болсаң да, Алладан тығыла алмайсың. Қиямет күні алдына барасың дейді. Енді қараңызшы, 4-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші өсиет бір аятта айтылған. Не үшін? Себебі төртеуінің байланысы бар. Біріншіден, балам, намаз оқы дейді. Екіншіден, жақсылыққа шақыр. Үшіншіден, жамандықтан қайтар. Төртіншіден, өзіңе келген зиянға сабыр ет дейді. Бірінші жақсылыққа шақырып жамандықтан қайтармай тұрып, өзі намаз оқу керек. Жақсылықты жасамаған адам жақсылыққа шақыра алмайды. Жамандығын қоймаған адам жамандықтан тыйылуға шақыра алмайды. Бірінші намазыңды оқы, сөзің өтімді болады, аузың дуалы болады. Одан кейін жақсылыққа шақыр, жамандықтан қайтар. Енді қараңыз, намаз оқы, артынан жақсылыққа шақырып жамандықтан қайтар. Қолыңнан келгенше, біліміңе жеткенше. Осыны жасасаң, міндетті түрде саған зиян келеді. Сол зиянға сабыр ет дейді. Өмірде көре алмайтындар, қарсы келетіндер, келіспейтіндер, түсіне алмайтындар өте көп. Біліп істейтіндер, білмей істейтіндер, дінсіздер бар, жаулар бар, медиа киллерлер бар. Бәрі саған қарсы шығады. Сол кезде, ей, мен дұрыс нәрсе айтып жатырмын, мен Құран айтып жатырмын. Аталарымыздың айтып кеткен нәрсемен тура жолға шақырбатым ғой деп айтпа. Просто сабыр ет. Алла бұны Құранда жазып тұр, Лұқман баласына айтып тұр. Заңдылық солай. Сен намаз оқып жақсылыққа шақырсаң, жамандықтан қайтарсаң, міндетті түрде зиян келеді. Сен оған просто Алла разылығы үшін сабыр етесің. Сегізіншісі, адамдардан бетіңді бұрып алма дейді. Саған біреу арнайы келіп, бір мәселені талқылағысы келіп, проблемасын айтқысы келіп, шерін тарқатқысы келіп, бір мәселені ақылдасқысы келді ма, бетіңді бұрып алма. Тыңда, қолынан келгенше көмектес, қолынан келмейді ма, көркем түрде, жылы түрде шығарып сал. Тоғызыншы, жер бетінде тәкаппарланып, дандайсып жүрме дейді. Адам қашан дандайсыйды? Біреуден бір бас жоғары екенін сезінгенде. Біреуден ақшаң көбірек болса, білімің көбірек болса, адам дандайсып кетеді да, олай жасама дейді. Ашаршылық кезінде ата-бабаларымыз айтқан екен да, қазір біз аштықпен сыналып жатырмыз ғой, бірақ ең жаманы тоқтықпен сыналу. Адам аш болғанда Алланы ұмытпайды, дұға етеді, Алладан сұрайды, үміттенеді. Ал тоқ болғанда
тоқшылық Алланы ұмыттырады ғой дейді. Сондықтан да Лұқман баласына тәкаппарланба, жер бетінде дандайсып жүрме дейді. Себебі Алла әр бір тәкаппарды, әр бір мақтаншақты жақсы көрмейді. Лұқман хәкімнің баласына айтқан ең соңғы өсиеті: «Балам, жүрісіңде орташа бол да, дауысыңды бәсеңдет. Сөз жоқ, дауыстардың ең жаманы есектің дауысы. Қатты сөйлеу жақсылыққа алып барса, есекті жақсылыққа алып баратын еді. Кім есекті құрметтейді қазір?» Бұны жай мысал ретінде айтып жатырмын. Адамдардың есекке қарым-қатынасы сондай да. Жалпы қатты сөйлеу ол ешкімді бір жақсылыққа, құрметке алып бармайды. Адам бәсеңдеу сөйлеу керек, сабырлы сөйлеу керек. Бұны да Лұқман баласына өсиет қылып қалдырып тұр. Бұл Лұқман хәкімнің баласына айтқан 10 өсиеті. Алла басқаларға үлгі болуға лайық деп Құранға жазған, тіпті бір сүренің атын жай ғана Лұқман деген кісінің атымен атаған. Сондықтан біз де Алла лайық деп санаған 10 өсиетті адамдардың арасында таратайық.